Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо тамада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Бүгін күллі мұсылман үшін қасиетті саналған Рамазан айы басталды. Ақ ниеттілікпен 30 күн оразаға кірген отандастарды ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев құттықтады. Біз Қазақстан халқы қанымызға сіңген қадір-қасиеттің арқасында кез келген сынақтан абыроймен өтеміз деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және толағай табыс тілеймін. Қапшағайлық диқандар 13600 гектардан аса егін алқабын егермек. Оның 870 гектарға жуығы қант қызылшасы. Мынандай тұқымдарымызды уақытылы жеткізіп беруге көмегін жасап, сәл әркімізді бәрін жеткізіп беріп, көмек жасап атыр. Сақтықта қорлық жоқ. Шалғайда жатқан Райымбек ауданында да қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Жағы санитарны өзін жағы қорғаныш киімдері маскымен, одан кей жағы бір реттік костюммен, одан кей жағы растворлармен толық қамтамасыз етілген. Бүгін күллі мұсылман үшін қасиетті саналған Рамазан айы басталды. Ақ ниеттілікпен 30 күн оразаға кірген отандастарды ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев құттықтады. Барша құрметті отандастар, баршаңызды қасиетті Рамазан айының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бүкіл әлемдегі мұсылман қауымы үшін рухани жаңару мен жаңғыру кезеңі. Рамазан айында әрдайым ырыспен ынтымақ, ізгілікпен мейірім салтанат құрады. 30 күн оразада мұқтаж жандарды қолдап, қайырымдылық көрсету игі дәстүрге айналды. Өкінішке қарай, биылғы Рамазан айы төтенше жағдай кезеңіне тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан жамағатты Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұсынымдарын орындауға, індетке қарсы күресте бірлік пен жауапкершілік танытуға шақырамын. Біз Қазақстан халқы қанымызға сіңген қадір-қасиеттің арқасында кез келген сынақтан абыроймен өтеміз деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Бүгін мұсылмандардың 5 парызының бірі саналатын ораза басталды. Мыңайдан да қайырлы бір түні бар, бұл мезгілдің осы жылғы өзгерісі көп. Мешіттердің есігі биыл тұрғындар үшін жабық. Көпшілікке ауызашар беруге тыйым. Өзге де өзгешеліктер жайлы тілшіміз Әмин Ағдайберген баяндасын. Биыл Рамазан айы бұрынғыдан өзгере келді. Тәж вирусына орай жарияланған төтенше жағдаймен тұспа-тұс келді. Қазіргі таңда Алланың үйі жамағат үшін жабық. Десе де үйде отырып-ақ құлшылық етіп сауап жинауға болады. Мыңайдан да қайырлы бір түні бар, бұл Рамазан айында құлшылық шартын үйден шықпай-ақ орындауға мейлінше парызға амал етуге ештеңе кедергі емес. 80-нің сеңгірінен асқан Гүлзихан әжейде қауіпті дерт тараған шақта оразасын тәрк етпет. 50 жылдан астам уақыт сәждеге бас ұрып, намаз оразасы себепсіз қаза болған емес. Кеңесті кезеңде де Алла атын аузынан тастамапты. Бұрынғы уақыттарда енді айтты ғой, енді намаз оқымаңыздар, ана омрау жасаңыздар деп айтты. Мешітті де тоқтатып қойды. Сонда да оқуда мен ұрдап-ұрдап айтуын қайтеміз. Мен әзірде де оқып жатырмыз енді. Бәрін көрдік қой балам. Гүлзихан Ұзақова 13 баласынан 25 немере, 19 шөбере сүйіп отырған бақытты қарты. Қазірде таяққа сүйінсе де балаларынан ерген кішкентайларды бағуға жәрдемдеседі. Қолы қалт етсе тігін тігеді. Көппен бірге үйден шықпа деген ережеге бағынып отыр. Бұл ораза айы керісінше халықты сабырға шақырып, қиындықты мейлінше оңай еңсеруге сеп болады дейді. Ораза ұстағандар бәрідер қабыл болсын. Бір кішкене қиыншылыққа шыдау керек. Бір бастаны, бір жеңнен бас шығарып, жең шығарып, бәріне көну керек, аз уақыт қалды ғой енді. Бәріне енді осындайды енді Аллам көмектесіп тұр ғой енді. Қанша қиыншылық дейсен, қиыншылыққа да жастар шыдау керек. Ораза ұстау керек, іштеме табылмайтындай болып естеді ақырындап жастар. Өкінішке қарай мешіттерде бұрынғыдай тарауық, күнделікті жамағат намаздары оқылмайды. Діни мекемеде, қоғамдық орындарда ауызашар беруге тыйым. Өткен жылы дәл осы иман мешітінде 1500 адамға ауызашар берілген еді. Бұл үрдіс биылда жалғасын тапса деген ниетте еді көпшілік. Болмады, әр нәрсенің қайыры бар деген қазақ. Дегенмен де ауызашар тамағын мұқтаж отбасыларға таратуға рұқсат. Төтенше жағдай кезінде тұрмысы төмен ауыз бекіткен жандарға азық-түлігін жеткізіп берген. Ауызашар бергеннің сауабына кенелетті дін өкілдері.
мешіттердің қақпалары жабылған мен ізгіліктің есіктері ешқашан жабылмайды. Отбасымызбен, өзіміздің білген сүрелерімізбен тарауих намаздарын оқысақ болады. Оған біздің шариғатымыз толыққанды рұқсат береді. Себебі қазіргі таңда мынау мұқтаж жандардың тізімдері бар. Қазір асханалар үйге дейін жеткізіп беру қызметтерін көрсетіп жатыр. Егер сіз біреуге ауызашар бергіңіз келсе, сондай асханаларға тапсырыс беріп, сол адамдардың үйіне бүкіл нормаларды, сақтық шараларын сақтай отырып, жеткізіп берсеңіз болады. Биыл пітір садақаның мөлшері адам басына 370 теңгені құрайды. Оны тұрғындар онлайн түрде Каспий.кз, Хомбанк.кз арқылы аудара алады. Осы жылы Рамазан айы әлем бойынша 24 мамырға дейін созылады. Яғни 30 күнді құрайды. Оның соңы мұсылман әлемінің мейрамы ораза айтпен ұласады. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Кеше Атыраудан 764 азамат арнайы рейспен Алматыға жеткізілген. Барлығы Теңіз Шевройл кәсіпорнының қызметкерлері. Төтенше жағдайға байланысты аталған ұйым жұмысын тоқтатқан. Жолаушылардың барлығы Қапшағайдағы шипажайлардың біріне карантинге жатқызылып, коронавирус инфекциясының бар жоғын анықтайтын сараптама алынды. Нәтижесінде ешбірінде COVID-19 вирусы анықталмады. Енді олар бүгіннен бастап өз үйлеріне қайтарыла бастайды. Қапшағайлық дихандар биыл 13666 гектар егіс алқабын игеруді көздеп отыр. Оның 8448-і суармалы жер, 687 гектарына қант қызылшасын сеппек. Бұл қаланың әлеуметтік экономикалық бағдарламасына сай қолға алынған жұмыс. Тілшіміз толықтырсын. Көк түсті құртқыс шығып кетпейтін бұлданды дихандар жақсы білет. Германиялық игратты тұқым. Өнімді әрі сенімді болған соң, бейбар шаруа қожалығы бұл 4-ші жыл пайдаланып отыр. Көктем шыққалы егіс тадабын тегістеп, егуге дайындаған. Енді 30 гектар алқапқа тұқым сеуіп жатыр. Былтырғы жылғы 5 центнерді көлемінде әр гектарынан өрім алдым. Биылғы жылда Құдай қалабен сонда өрім алсақ деген ниеттеміз. Агротехнический ана требованиялардың бәрін сабылет етіп, уақытын септік деп ойлаймыз. Карантин жарияланып, осында елімізде қиын жағдай болып атқанына қарамастан, енді аудан әкімшілігі бар, облыс әкімшілігі бар, көмектерін жасап, мынандай тұқымдарымызды уақытылы жеткізіп беруге көмегін жасап, трактерлерімізге керекті селеркімізді бәрін жеткізіп беріп, көмек жасап жатыр. Шаруашылық биыл сондай көп жылғы кәсіптері жуа егуді де жоспарлап отыр. Ол үшін қалған арықтарды тазалап, алқапты дайындауда. Бұл жұмыстарда жұмысшылардың әрбірі өз міндеттерін мінсіз атқаруда. Бірі Алтынбек Омашев, 17 жылдан бері тракторшы болып істеп келеді. Шаруашылыққа кіргеніне 2-ші жыл, кәсібім өзіме ұнайды дейді. Бәр жерде коронавирустан қай жерде жұмыс болмай жатыр. Бізде оған қарамай жұмысымызды істеп, мынау егінімізді егіп жатырмыз. Бұл ойдағыдай жүрбатыр жұмыстың бәрі. Жалпы Қапшағай өлкесі 2020 жылға ауқымды жоспар құрып отыр. 4297 гектарға дәнді дақыл, оның 3941 гектарына жаздық арпа, 356 гектарына дәндік жүгері екпек. 4062 гектарға майлы дақылдар, 350 гектарға картоп, 1745 гектарға көкөніс, 190 гектарға бақша дақылын сеппеп. Мал азықтық өнімдер үшін 2155, қант қызылшасы үшін 867 гектар тағы бар. Қапшағай қаласының әлеуметтік экономикалық даму бағдарламасына сәйкес, биылғы жылы өңіріміздің шаруа қожалықтары 13600 гектар ауыл шаруашылық жерлерін игеруді көздеп отыр. Соның ішінде қант қызылшасының жоспарын орындау мақсатында биыл шаруашылықтар 867 гектарға қант қызылшасын себуді жоспарлап, себу жұмыстары жүріп жатыр. Біздегі егіліп атқан тұқым, қант қызылшасының тұқымы Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік палатасымен лизингке беріледі. Оның 40% мемлекет тарапынан субсидияланатын болса, қалған пайызы өндірген өнім есебінен алынады. Мемлекетті қолдау демекші, шаруаларға субсидия суармалы судан бастап, тыңайтқыштар гербицид тұқымға дейін беріледі. Жалпы қапшағайлықтар былтыр 800 гектарға тәтті түбір сепкен, 25 мың тонна өнім алды. Биылғы меже одан да биік. Жазира Исаева, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы.
Қауіпті індет қала ауыл деп бөлмейді. Ортақ қауіпсіздік үшін жалпы жұрт жұдырықтай жұмылуы тиіс. Шалғай өңір шеткері аймақ тұрғындары да елдегі төтенше жағдайда түсіністікпен қабылдап отыр. Қиын кезеңді бірлесіп жеңуге бел буған аспантаулық ағайынмен тілшіміз тілдесіп қайтты. Бұл кегенмен Райымбек ауданының шектескен жері. Саржаз ауылына қойылған блок бекет. Жайшылықтағыдай емес, облыс аумағында карантин жарияланғалы жүргіншілердің қарасы азайған. Бұл қазір Райымбек ауданына кіреберістегі, яғни Саржаз ауылындағы блок бекеті. Мұнда ауыл шаруашылығына қажетті заттарды және құрылысқа, әрі жанар жағармай, дәрі-дәрмек, сондай-ақ азық-түлікті алып өтетін көліктер осындағы мамандардың қатаң тексеруінен кейін ғана олардың рұқсат қағазының бар жоғына қаралып, содан кейін өтеді. Блок бекеттегі мамандар ауыл елдің амандығы үшін тәулік бойы тырп етпей жұмыс істеп тұр. Ал ауылдағы еріктілер болса, Нарынқолда тігіліп жатқан маскаларды кіріп шыққандарға тегін үлестіріп, сақтық шараларын естеріне салып жүр. Сәйкесінше осыған дейін тәртіпке бағынбай құқық бұзғандар тіркелмепті. Бұл блок бекетте бүгінгі күнде полиция бөлімінің мамандары, дәрігерлеріміз, одан бөлек әкімшілік қызметкерлері күндіз-түні 24 сағат жұмыс істеуде. Бүгінгі күні ертеден бері қазір мен неден қарап отсам, 38 адам кіріпті Райымбек ауданының аумағына. Барлығы торлық жаңағы кәсіпкерлер, құрылысшылар арнайы тексеруден өткеннен кейін. Райымбек ауданына қажетті азық-түліктің дені Алматыдан тасымалданады. Десе де Нарынқолдағы сауда дүкендерінде баға тұрақты. Оны аудан әкімшілігі күнделікті қадағалауда. Әрі мына әлеуметтік санаттағы Дина дүкенінің қожайыны Талдықорғандағы Жетісу Аграфуд арқылы 15 тонна ұн мен 12 тонна қантты арзан бағада жеткізген. Асауқаттан тапшылық жоқ. Ал тұтынушылар дүкенге бетпердесіз кірмейді. Еріктілер мұнда да маскалар таратып, сақтық шараларын жасап жүр. Біздің негізгі өнімдерден ешқандай жаңағы тапшылық көріп жатқан жоқ. Бәрі риза, жаңағы баған мүмкіндігінше біз тұрақтандырып жатырмыз. Негізгі товарлардың көп бағасы өзгерген жоқ. Бұрынғы қалпында қалып отыр. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер күтпеген жағдай қылаң бере қалса, арнайы 42 орындық провизорлық орталық әзірленген. Аталмыш орын аудандық аурухананың қос қабатты қосалқы емханасы. Сақтансаң сақтайды. Сүзгі бөліміндегі дәрігерлерде қажетті құрал саймандарын сайлап, қызмет көрсетуге әзір тұр. Десе де қазірге аты жаман індетке күдікті бірде-бір адам келіп түспеген. Бізде провизорлық орталық деген қазірде жеке ауруханадан бөлек тұр. Жеке міне кіретін жағын жеке. Ауруханаға келетін науқастар болатын болса, осы жаққа жеке келеді. Одан кейін жедел жәрдем келетін болса, жеке келтіреміз. Жаңағы санитарный өзінің жаңағы қорғаныш киімдері, маскамен, одан кейін жаңағы бір реттік костюммен, одан кейін жаңағы растворлармен толық қамтамасыз етілген. Ауыл ішінде кейбір маскасыз жүрген тұрғындар кездессе, еріктілер ереусіз қалдырмайды. Дереу керегін қолына ұстатып, сақтық шараларын сақтауды түсіндіреді. Ал орталықтағы негізгі көшелерге күн сайын дезинфекция жасалып, індетті болдырмауға барынша күш салып жатыр. Тек Нарынқол ғана емес, өзге елді мекендерде де бей-берекет жүріс-тұрыс тыйылған. Шалғай өңір демей көптің амандығын басты орынға қойған ел ағаларына ауыл ақсақалдары да дән риза. Ауыл халқына тегін бетпердер таратудамыз. Көшемізді жуып, тазалап, залалсыздандырып, халқымыздың денсаулығын сақтау мақсатында ауылымызда үлкен жұмыстар істелуде. Еліміздің бірлігі мен берекесінің арқасында бұл індетті де жеңіп шығатынымызға сеніміз зор. Жалпы аудан бойынша 11 селолық округ бар, 20 ауыл. Жалпы ауылдардың арасында бүгінгі күнде жүрістер тоқтатылған. Әр ауылдық округта участковый полициямен бірге ауыл әкімшілігі жаңа еріктілер топ құрып, бүгінгі күнде халық арасында түсініктеме жұмыстарын жүргізіп, ескертпелер таратып, жалпы жағдайдың бүгінгі күнде қандай екенін түсіну жұмыстары арқасында бүгінгі күнде халық жаңағы жүріс тұрысты тоқтатты бүгінгі күнде. Осылайша аспантаудың аясындағы ағайын аты жаман індетпен аянбай күресіп, сынаққа сабырлық танытып, бар қиындықты елмен бірге еңсереміз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Хабарымызды жалғастырамыз. Жол қадырын жүргөн білет. Талдықорған көшелерінің 35%-дан астамы жөндеуді қажет етіп тұр. Әсіресе көктем келіп, қар ергеніне кейін сапасы мүлдені шарлаған. Биыл 8 шақырымын жаңарту жоспарланыпты. Қалаға қарасты Еркін, Өтенай, Ынтымақ елді мекендеріндегі 16 көшеде күрделі жөндеуден өтпек. Бүгін облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті өкілдері қала көшелерін аралап мониторинг жүргізіп қайтты. Талдықорғанда тозығы жеткен жолдың бірі мына біз тұрған медеу. Соңғы 17 жылда бұл жерге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмепті. Нәтижесінде қазір бұл жерде көлікпен емес, тіпті жаяу жүрудің өзі қорқынышты. 17 жылы жолдың тозығы жететінде қаладағы көлік көп қатынайтын участоктың бірі 3,2 шақырым. Алда берген Абылайхан көшесінің аралығы қазіргі көрінісі осы. Ойдым-ойдым шұрық тесік. Алты тұсын тіпті айналып өтпесе болмайды. Асфальты желіне-желіне топырағы шыға бастаған. Сапаның сын көтермей тұрғанын жауаптылар ауа райынан деп түсіндіріп отыр. Мынау енді ішкім қазған жоқ қой, ішкім қазған жоқ бұл жерге. Мынау зимой появился вот эта яма. Почему она появилась? Мынау содержанияда тұрады, содержания. Жоқ, көктемнің енді шықты отсы, түсініңізші, көктем енді шықты, дұрыс па? Асфальтный завод енді жұмыс жасап. Тексерушілер текке шыққан жоқ, жамаулы жолдың жайын ретке келтіруді талап етті. Қалалық әкімдік өкілдері тұралап қалған тірлік келер апта қолға алынады деп сендірді. Тендер ойнатылыпты, жауапты мекеме орташа жөндеу жұмыстарын жасамақшы. Қазіргі кезде мердігер ұйым ұтып алды мына жерде орташа жөндеу бойынша. Еще тротуар қарастырылған екі жағынан. Мына жерде қазір қарап бір жағында тротуар жоқ қой. Бұл жерде устройство тротуара есть еще бір жарым метрлік. И два слоя асфальта здесь проложим. Будем проложить. Абай көшесінен де абайлап өтуге тура келеді. Орталықтан қатынайтын негізгі бөлік болғандықтан бұл жерден де күні-түні көлік арылған емес. Содан болар асфальттың де біраз бөлігі отырып жарыла бастаған. Шұңқыры көп болғандықтан көлік апаты да жиі орын алып жатады екен. Жауапты мекеме өкілдері қыстай күтіп баптау жұмыстарымен сақтап отырдық, көктемгі судан бөлініп қалды деп отыр. Осы ямышты жүргіземіз, енді не істейміз? Енді средний ремонтқа ақша сұрағанбыз қазір. Жоқ. Жол қауіпсіздігіне әсер етіп отырған қарашы. Жалпы бір күндік рейд барысында Талдықорғандағы 4 көшенің сапасы төмендігі анықталды. Мониторинг тобы қала әкіміне әрқайсысы бойынша 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 5 ұйғарым хат жолдады. Енді шектеулі мерзім ішінде жолдар қалпына келтіріліп жаңалануы керек. Если жол жасамаған жағдайда жолаушылар көлігі және автомобиль жолдарына жаңағы әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ол жер кезінде жұмысты жасамаған үшін. Бүгінгі күнде Талдықорған қаласы полиция басқармасының әкімшілік полиция бөлімінің жол техника бақылау инспекция қызметкерлерімен бүгінгі күнге шейін 78 ұйғарым жолданды. Жолдық қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жол жақсарту мақсатында және 10 лауазымды тұлғаға айыппұл салынды. 10 МРП, 10 әкімшілік айлық көрсеткіш есебінде. Нәтижесі бойынша өздеріңіз көріп отырсыздар, кемшіліктер бар. Мына қыстан өтіп шыққан жолдардың сапасы төмендеу деп айтуға болады. Бұл бойынша біз жаңағы енді полиция қызметкерлерімен бірге адымдық протокол толтырып сотқа жібереміз. Жоспарға сай алғашқы қар түскенше облыс орталығының 16 көшесі жаңа кейіпке енетін болады. Жалпы 8 шақырымға жуық жол күрделі жөндеуден өтпек. Бұдан бөлек қалпына келтіру шаралары ірілі сақты тағы 51-не жасалмақшы. Камшат Мұхамеджан, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өзгеде жаңалықтар, Талдықорғанда тазалық жұмыстары ретке келген сыңайлы, алайда қала сыртындағы саяжайлар қоқыс полигонына айналғандай. Бұл келеңсіздікке тұрғындар наразы. Әрбірі саяжай тазалығына қатысты реніштерін жауапты пик өкілдеріне ескертуден жалыққан. Қызылтас саяжайы көрініс көңіл көншітпейді. Тұрғындар тұрмыстық қалдықтарды шашып үйіп тастаған. Жиі кездесетін құбылыс. Жиналған қоқыс дер кезінде шығарылмайды. Адамдардың салғырттығы, салақтығы. Кесірінен айналасы иістене бастаған. Ал жауаптылар болса, бұл жерлерді қараусыз қалған қоқыс аймағы дейді. Жақын арада тазалық жұмыстары басталатынын айтады. Рұқсат берілмеген қоқыс үйінділерін жинауға конкурстық рәсімдер жүргізіліп аяқталды. КСМЛТД деген мекеме қазір келісімшарт жасау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Келесі аптадан бастап сәуір айының аяғында жұмыстар басталады. Сонымен қоса геопортал арқылы анықталатын нүктелерде тазалық жұмыстары жүргізілетін болады.
жалпы сомасы 4,5 миллион теңге. Енді осы жұмыстардың көлемін мамыр айының аяғында аяқтаймыз деп ойлаймын. Ал қала аумағындағы шағын аудандар жағдайы қалыпты. КСК-лары жақсы жұмыс істей ме, әлде тұрғындары мәдениетті ме? Әйтеуір аулалары таза. Күнделікті қоқыс шығарылып, аула таң атысымен тазаланып тұрады дей жауаптылар. Тұрғындары да аула тазалығын сақтауға өз үлестерін қосуда. Тұрғындар тазалық сақтаса болғаны, тазалықшылар жұмыстарын тиянақты атқарады. 5 күнде 6 күнде шығаратымыз. Қазымда күн жылынғаннан бері 3 күнде бір шығарамыз. Ес шықпасын деп, жаңаға естенбесін деп. Содыңен әртүрлі немен хлоркімен жаңа қолымыздан кегенше абрабатып етеміз ол жаңа контейнер, подземный контейнерлерді. Шахар тазалығын ретке келтіру жұмыстарына 32 техника жұмылдырылған. Қаланың таза болуы ең алдымен тұрғындарға байланысты. Тазалық ортақ іс. Дегенмен тазалықшылар өздеріне міндеттелген жұмысты ұмытпаған абзал. Мамандардың айтуынша алдағы уақытта қалада жалпы саны 14450 қоқыс жәшігі орнатылып, 5600 тонна күл қоқыс шығару жоспарланған. Рахат Рахымжанов, Ерлан Азанбай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Атбегілер де тұлпарларды оқшаулап баптай бастады. Арнайы кесте сызып, сол бойынша сәйгүліктерін жаратып жатыр. Облыстық бәйге федерациясының президенті Рүстем Досжанов та бұл істе белсенділердің біріне айналған. Жүре бер, жүре бер. Пасадкеде де тұра бер. Қорқпа. Жүр. Екі жарым күрік жұмыс істейсің? Сен бір жарым күрік жұмыс істейсің, бейбарыс. Рүстем Досжанов Жетісу өңіріне белгілі атбегі. 15 жылдан бері ол баптаған тұлпарлар жүлдесіз оралған емес. Мұның барлығы аттың сырын зерттеп, мінезін танып, жаратудың арқасында келген жетістік дейді ол. Карантинге байланысты тұлпар баптауда бірнеше өзгеріс енгізіпті. Бұларды қорада ұстап тұру мүмкін емес жағдайда. Өйткені қорада тұрған, бәйге дайындалып тұрған, бәйге көрген аттардың бәрі жаңағы мертігіп қалады мындайда. Жаңағы ат қораның ішінде тепкілеп, секіріп, сондықтан осы балаларды алып шығып, жеке-жеке ақырын-ақырын бұл бәйге аттарын жұмыстетіп жатырмыз. Атбегі жүйрік аттарды күнде ауыл шетіне аз ғана уақытқа шығарып серуендетеді. Сонымен қатар 2-2,5 шақырымға желдіріп, етін қыздыратын көрінеді. Нәтижесінде сәйгүліктің әрқайсысы нақ бабында. Биыл көктемде оларды 3 ірі жарысқа қосу жоспарланған. Алайда індетке байланысты қылқұйрықтар бәсекесі кейінге шегерілген. Осы ораза айында ел боп, жұрт боп, ағайын, осы қазағым, елім аман болсын деген азаматтардың бәрі балашағамызға ие болайық. Осы карантинде заңға бағынған құл болмайды дейді ғой. Бұл өзіміз үшін балашағамыздың қасында осы үйде отырайық, ағайын. Жылқы жаратушы өз тәжірибесін онлайн жүйеде бөлісуге ниетті. Ол жақын күндері шеберлік сабағын өткізіп, көшірмені әлеуметтік желіге салам дейді. Жарқын Ұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Бүгінгі айтар ақпаратымыз осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.